Енді осы Еуропадан берілген бейне материалдан кейін жаһан жаңалықтарын бір шолып өтейік. Германия, Франция, Ұлыбритания, Америка құрама штаттарының санкцияларын айналып өтіп, Иранмен сауда саттықты әрі қарайда жалғастыра бермек. Сол үшін олар тауар алмасуды қолдау туралы тетік әзірлегендерін жариялады. Мұны үш елдің сыртқы істер министрлері Еуропа одағы елдері бас дипломаттарының Бухаресте өткен бейресми саммитінде мәлімдеді. АҚШ президенті Дональд Трамп Иранмен 2015 жылы жасалған ядролық келісімнен шығу туралы шешімді былтыр мамыр айында қабылдап, Ислам Республикасына қарсы санкцияларды қайта жандандырған еді. Алайда Құрама Штаттардың еуропалық одақтастары бұл шешімді қолдамады және ядролық келісімнен экономикалық пайда болмаса, онда Тегеран да шығатынын ескертті. Сондықтан Еуропа елдерінің жетекшілері өз елдерінің компанияларына Иранмен бизнес жасауға көмектесуге уәде беріп отыр.